Сәлем баршаңызға! Сіздерге тез дайын болатын, дәмі де ерекше, жұп-жұмсақ қуырдақпен бөліскім келеді. Бұл әдісті жасауды маған мамам, яғни енем үйреткен. Ендеше бірге дайындап көрейік. Видеоларым сіздерге ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Кез келген үйдегі бар етпен жасай беруге болады. Етті өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша бөліктерге бөліп аласыздар. Үлкен болса, әдемі көрінеді. Мен мұнда жылқының етін қостым. Қазанымызды отқа қойып, кішкене қыздырып, көз мөлшерімен сұйық май құямыз. Туралған етімізді саламыз. Етті шамамен 4-5 минуттай қуырамыз. Одан кейін көз мөлшерімен шымшым тұз саламыз. Осындай лавровый лист салсаңыздар, дәмі ерекше болады. Одан кейін етке арналған зира, осындай приправаны қостым. Бұны да жарты шай қасық көлеміндей себесіздер. Оттың астын жай қойып, етті өзінің суына бұқтырып қоямыз. Осы аралықта картошканы дайындап алсақ болады. Осындай ашылған картошкаларды үлкен-үлкен бөліктерге бөліп турап аласыздар. Мен мұнда 2 адамға арналған порция жасадым. Енді бөлек табада оған май құйып, қыздырып алып, туралған картошкаларды саламыз. Оттың астын өте жоғары қойыңыздар. Бұл кезде біз картошкалардың арасы толық пісуі қажет емес, тек осылай жан-жағы қызарып, әдемі болып қуырсақ жеткілікті. Осылай әрқайсысын жеке-жеке айналдырып тұрыңыздар, күйіп кетпес үшін. Картошкалар өздеріңізге ұнаған әдемі түске енгеннен кейін бөлек ыдысқа салып аласыздар. Картошканы қуыру кезінде оттың асты максимально градуста болу қажет. Егер жай болса, картошкалар май сорып, дәмсіз болып қалады. Етті бір араластырып, өзінің суы тартылғанша тағы бұқтырып қоямыз. Орташа бөліктегі пиязды видеодағыдай жұқалап турап аласыздар. Еттің суы тартылып, майдың дауысы шыға бастаған кезде туралған пиязды саласыздар. Тағамның түсі қып-қызыл әдемі болып шығу үшін пиязды жақсылап қуырып аласыздар. Пиязды күйдіріп алмай, қызғылт сары түске енген кезде картошкаларды саламыз қуырылған. Картошкаларды салғаннан кейін 1-2 минут шамасында ғана қуырасыздар. Картошкалардың үстіне өте аз мөлшерде шымшым тұз себеміз. Жарты стакан таза суды құямыз бұқтыру үшін. Бетіне үлкен-үлкен етіп укроптарды турап қоясыздар. Дәмі ерекше болады. Бетін жауып, өте баяу отта 15-20 минут шамасында бұқтырасыздар. Бетіне әсемдік үшін пияз, укроп себуді ұмытпаңыздар. Видео ұнап, пайдалы болса, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Жасап көріңіздер, ас болсын. Барлықтарыңызға сәлем. Сіздерге бүгін осындай картошкадан жасалған салаттың рецептімен бөліскім келеді. Бұл салатты көбінше немецкий картофельный салат деп атайды. Өте тойымды салат, нағыз кешкі асқа арналған. Құрамындағы заттары қолжетімді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл салат менің күйеуіме қатты ұнады. Алдымен картошканы сыртын ашымай, осылай тазалап жуып аласыздар 2-3 қайтара. Таза суға жарты шай қасық тұз салып, картошкаларымызды баяу отта 20 минуттай қайнатасыздар піскенше. Піскеннен кейін осылай тексеріп алып, суытып қоясыздар. Осы аралықта пешімізді қыздырып қойып, табаға пергамент немесе фольганы төсеп, оның үстіне оливковый маслоны құясыздар. Дайын болған картошкаларымызды осылай арасын алшақтатып орналастырып аламыз. Кез келген банка немесе стакандардың көмегімен видеодағыдай үстінен басып шығасыздар, жұқалатып. Картошкалардың үстіне азырақ шымшым тұз, қара бұрыш себеміз көз мөлшерімен. Одан кейін паприка қоссаңыздар болады. Қызып тұрған духовкада максимальный градуста 10-15 минут қызартып аласыздар. Осылай қызарғаннан кейін енді келесі бетін аударамыз. Асықпай, жаймен, бұзып алмай аударыңыздар. Үстінен тағы осылай басып шығамыз. Енді оливки маслоны құямыз бетіне. Одан кейін қара бұрыш көз мөлшерімен, паприканы себеміз. Тағы да духовкаға жібереміз. Осы аралықта көкөністерімізді турап алсақ болады. Қызыл пияздың мен жартысын қостым. Оны майдалап турап аласыздар. Одан кейін үстіне осылай пышақпен басып-басып ұсақтап аламыз. Келесі кезекте сельдерейді тураймыз. Оны да жіңішкелеп алдымен, одан төрт бұрышты етіп майда бөліктерге бөлесіздер. Сельдерейдің пайдасы өте көп екенін білесіздер, әсіресе іш құрылысы ауыратын кісілерге. Келесі кезекте тұздалған қиярымызды тураймыз. Оны да видеодағыдай төрт бұрышты бөліктерге бөлеміз. Келесі укроп, оны майдалап тураймыз. Пештен қызарып шыққан картошкаларымызды кішкене суытып аламыз. Одан кейін пышақтың көмегімен әртүрлі бөліктерге бөлесіздер. Маған қатты майдаламай, осылай қолмен бөліп-бөліп, арасында үлкен-үлкен болып жүргенін ұнатамын. Ендігі кезекте соусын дайындаймыз. Қаймақ немесе майонез қосуға болады. Мен майонезге азырақ лимон тамшысын тамызып қостым. Егер қаймақ қосатын болсаңыздар, дүкендегі майлылығы аз қаймақты қосыңыздар. Осымен салатымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріп, дәмін татып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бетіне әсемдік үшін укроп септім. Қайырлы күн баршаңызға. Сіздерге бүгін кешкі асқа жеңіл тағам түрлерімен бөлісетін боламын. Ыстық тағамға көкөністер қосылған мясо по-тайски және пицца цезарь, қасына сусын ретінде ананасовый сок дайындадым. Пиццаның дайындалу жолын төмендегі бөлімге ссылкасын қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Мясо по-тайски жасау үшін алдымен кез келген етті осылай ұзынша бөліктерге бөліп, майда қуырасыздар. Шымшым тұз және лавровый лист салып, бетін жауып, өз суына бұқтырып қоямыз 5-10 минутқа. Көкөністерден пияз, қияр, сары бұрыш, жасыл және қызыл бұрыштарды видеода көрсетілгендей төрт бұрышты бөліктерге бөліп аласыздар. Етіміз өзінің суына бұқтырылғаннан кейін қосымша азырақ көз мөлшерімен су құйып және бұқтырасыздар 5 минут шамасында толық пісу үшін. Етіміз толықтай піскеннен кейін барып көкөністерді кезекпен салып 2-3 минуттай қуырып аласыздар. Алдымен пиязды саламыз. Пиязды кішкене сарғайғанша қуырамыз. Одан кейін сары бұрышты саламыз. Көкөністерді қатты қуырып қажет емес. Ол кезде қатты қуырсақ жұмсақ болып қалады. Осылай кішкене ғана 1-2 минут шамасында қуырсаңыздар жеткілікті. Соңынан барып қиярды салыңыздар, өйткені қияр езіліп кетпес үшін салғаннан кейін ғана бір 2-3 рет қана араластыру қажет, қатты араластыруға болмайды. Тұз саламыз жарты шай қасық, паприка қоссаңыздар болады дәміне қарай. Және бір тісше сарымсақты осындай үкіштен өткізіп саласыздар. Соңына қарай 2-3 қасық соевый соус қосасыздар. Егер де қатты сулы болған қаласаңыздар, азырақ 2-3 қасық су қосып жіберуге болады. Барынша су қоспаған жақсы, өйткені көкөністер өзінің суына бұқтырылып, дәмі керемет болады. Жанына гарнирге күріш дайындаймыз. Алдымен осындай қызып тұрған табаға азырақ сары майды салып, ерітіп аламыз. Оған жуылған таза күрішімізді салып, осы майға қуыратын боламыз. Күріштеріміз бір-біріне жабысып қалмай, шашылып тұру үшін осылай майда міндетті түрде қуырыңыздар. 3-4 минут шамасында қуырып болғаннан кейін көз мөлшерімен азырақ тұз саласыздар. Одан кейін таза суды құямыз. Күріш 1-2 сантиметр батып тұру керек. Бетін жауып, баяу отта 15-20 минут шамасында қалдырамыз. Бұқтырылып болғаннан кейін күрішіміз осылай бір-біріне жабыспай шашылып тұрады. Қалауларыңыз бойынша әртүрлі формаларға салып ұсынсаңыздар болады. Мен осылай пиалайға салып, осындай дөңгелек форма жасадым. Жанына дайын болған подливамызды құямыз. Бұл тағам кешкі асқа өте таптырмас, жеңіл тағам. Жанына ананасовый сок дайындаймыз. Алдымен осындай ананасты сыртын жақсылап ашимыз. Видеода көрсетілгендей әртүрлі бөліктерге бөліп, блендердің көмегімен езіп аламыз. Және салқын таза су қосасыздар. Азырақ 2-3 қасық қант. Бір келкі болғанша блендермен жақсылап араластырыңыздар. Дайын болғаннан кейін ситадан өткізсеңіздер болады, немесе осылай смузи ретінде ішсеңіздер жақсы. Қасына мұз қосуды ұмытпаңыз, дәмі ерекше болады. Менің рецепттеріммен жасап көрсеңіз, міндетті түрде пікір қалдырып, бөлісе отырсаңыз. Қайырлы күн баршаңызға. Сіздерге бүгін дәмі пиццериядағы пиццаның дәміне ұқсайтын рецептпен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Жылы сүтке жарты шай қасық тұз, біраз қасық толтырмай қант саламыз. Ашытқы біраз қасық салып, жақсылап араластырып, 15 минутқа жылы жерге қалдырамыз. 15 минут өткеннен кейін ашытқымыз осылай еріп көтеріледі. Енді ұн саламыз. Барлық мөлшерлерді описание бөліміне жазып қалдырамын. Ұнды салып, жұмсақ қамыр болғанша илейміз. Осы аралықта сұйық майды құямыз. Осындай қолға жабыспайтын қамыр пайда болады. Бетін жауып, жылы жерге 40 минут 1 сағат аралығында қалдырамыз. Қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындаймыз. Осындай тауықтың төс етін жіңішке етіп турап маринадтаймыз. Ол үшін бізге азырақ тұз қажет, 2-3 қасық қаймақ, паприка қосуға болады. Барлығын жақсылап араластырып, барлық жеріне біркелкі тиетіндей етіп араластырып. Енді соусын дайындаймыз. Пиццаның дәмді болып шығуы көбінше соусына байланысты. Видеода көрсетілгендей помидорларды бөліп, үстіне қайнаған суды салып қоямыз 15 минутқа. Ыстық суда тұрғаннан кейін помидорлардың сырты оңай ашылады. Осылай қабықтарын ашып аласыздар. Блендерге болмаса осылай қолмен турауға да болады. Қызып тұрған табаға кішкене сармайды салып, оның үстіне бір чеснокты үкіштен өткізіп, 1-2 минут қуырамыз. Үстіне блендерден езілген помидорды құямыз. Беті кішкене қайнап бастаған кезде осындай орегано приправасын қосыңыздар міндетті түрде. Жарты шай қасық тұз қосып, кішкене қоюланғанша 4-5 минут жай отта ұстаймыз. Қамырымыз көтерілгеннен кейін осындай бөліктерге бөлеміз. Осы Мөлшерден 4 пицца шығады кіші көлемде. Қамырды қалың да, қатты жұқа да етпей, орташа қалыңдықта жайып, видеода көрсетілгендей шеттерін осылай қайырып шығасыздар. Енді дайын болған соусымызды құйып шығамыз. Біркелкі етіп барлық жеріне тегістеп жағып алып, сырды себеміз. Оның үстіне маринадта тұрған, дайын болған тауықтарымызды әр жеріне қойып орналастырамыз. Қызып тұрған пеште 10-15 минуттай пісіреміз. Әркімнің духовкасына байланысты қатты күйіп кетпеуін қадағалап тұрыңыздар. Сол уақыт аралығында тауықтың еті міндетті түрде піседі. Бетіне қосымша сыр сепсеңіздер болады. Видеода көрсетілгендей осындай салатты шөптермен, помидормен сәндесеңіздер, бұл әдемі көрінеді. Міндетті түрде жасап көріп, пікіріңізбен бөлісіп отырыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сәлем баршаңызға! Сіздерге таңғы асқа пайдалы, құрамы 90% сүзбеден тұратын сырники рецептімен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Осылай жасап көрсеңіз, қатты болмайды, арасы жұмсақ, воздушный болып шығады. Керекті мөлшерін описание бөліміне жазып қалдырамын. Бастысы, творогымыз майлы, сулы болмау қажет. Егер олай болған жағдайда, ситодан немесе марлядан өткізіп аласыздар. Осылай творогқа бір жұмыртқаны, 2-3 қасық қант, 2-3 қасық ұнды салып, жақсылап араластырып аламыз. Блендер болса, сонымен езіп алған жақсы. Егер болмаған жағдайда, осылай мен секілді қолмен де жақсылап араластырып алсаңыздар болады. Сүзбеміз біркелкі болғаннан кейін, бір ас қасықтан алып, қолымызға осылай дөңгелектеп алып, видеода көрсетілгендей форма жасаймыз айналдырып. Астына жабыспас үшін ұн салдым. Барлығын осылай дайындап алдық, енді пісіреміз. Қызып тұрған табаға кішкене май салып, майлап, барлығын орналастырып шығамыз. Бетін жауып, баяу отта 5 минутқа қалдырамыз. Бөліп алмай, ақырындап келесі бетіне аударамыз. Енді келесі бетін де 5 минут баяу отта пісіріп аламыз. Жанына әртүрлі салмамен ұсынып берсеңіз болады. Қаймақ пен варенье қоссаңыз, дәмі керемет болады. Жасап көріп, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Отбасыма ұнағаны соншалық, дастарханға қойғаннан тез бітіп қалды. Ас болсын! Сәлем баршаңызға! Сіздерге бүгін осындай миндальный булочки рецептімен бөліскім келеді. Жасалу жолын көргілеріңіз келсе, видеоның соңына дейін қарап, парақшама тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Дәмі өзгеше, басқа да тоқаштарға ұқсамайды. Менің отбасыма бір жасағаннан өте қатты ұнады. Алдымен тестосын жасаймыз. Оған бізге қажетті заттар: жылы сүт, жұмыртқа, қант, ұн, сары май және ашытқы қажет. Алдымен жылы сүтімізге қантты салып, қант ерігенше араластырамыз. Одан кейін ашытқыны саламыз, жұмыртқамызды салып, біркелкі болғанша араластырып, шым-шым тұз саламыз. Барлығын керекті мөлшерін описание бөліміне жазып қалдырамын. Осылай ұнды салып, біркелкі масса болғанша осылай алдымен араластырып аламыз. Енді бөлме температурасында тұрған сары майды салып, ары қарай қолмен жұп жұмсақ қамыр болғанша қолмен осылай осындай жұмсақ біркелкі қамыр пайда болады. Енді бұны холодильникке 3-4 сағатқа салып қоямыз. Егер сіздер асығыс болсаңыздар да, жасай беруге болады, бірақ жұмыс істеу қиын болады. Осы аралықта салмасын дайындаймыз. Жұмсақ бөлме температурасында тұрған сары майға қантымызды салып, жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Одан бір жұмыртқамызды саламыз. Миндальный муканы саламыз. Жасалу жолын төменде ссылкасын қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Бір ас қасықтай бидай ұнын салып, осылай біркелкі болғанша жақсылап араластыру қажет. Осындай біркелкі масса пайда болады. Қамырымыз осындай холодильникте тұрғаннан кейін осындай қатты болады. Жаюға өте ыңғайлы. Қатты қалың да, қатты да жұқа да етпей, орташа осылай. Жайып аламыз. Арасына дайын болған салмамызды салып, біркелкі етіп барлық жеріне жағып шығамыз. Сосын осылай видеода көрсетілгендей бірін-біріне осылай орап, үстін кішкене басып, осындай ұзынша етіп бөліктерге бөліп аламыз. Видеода көрсетілгендей ораймыз. Барлығын осылай орап болғаннан кейін жылы жерге 30 минутқа қалдырамыз, бетін жауып. Уақыт өткеннен кейін жұмыртқаның сары уызын бетіне жағып шығамыз. Және миндальдің қалған осындай ұнтақтарын осылай бетіне сепсеңіздер болады. 180 градуста 20 минут пісіреміз. Суығаннан кейін әсемдігі үшін сахарный пудраны себеміз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ас болсын. Қайырлы күн баршаңызға. Сіздерге бүгінгі кезекті рецепт тәтті пирогтың бір түрі японский чизкейк. Бұл тәтті барлығына ұнайды деп ойлаймын, өйткені дәмі ерекше, жұп-жұмсақ, үлпілдек. Видео сіздерге пайдалы болса, каналыма тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Ендеше бірге жасап көрейік. Алдымен 4 жұмыртқаның ақ уызы мен сары уызын бөлек екі ыдысқа ажыратып аламыз. Екеуін ажырату кезінде араласып кетпеу қажет. Үшінші ыдысымызға сүт құямыз. Мөлшерін төменгі бөлімге жазып қалдырамын. Сүттің температурасы маңызды емес. Үстіне сары май саламыз. Сары майдың майлылығы жоғары болғаны жақсы. Мен мұнда 82,5% майлылықты қолдандым. Келесі кезекте үстіне творожный сырды саламыз. Дайын болғаннан кейін отқа қоямыз астын. Қатты емес, өте төмен отта жай осылай үздіксіз араластырып тұру қажет. Біркелкі масса болғанша. Осылай сұйық бір тегіс болу керек. Бөлек ыдысқа 50 грамм ұн салып, үстіне 1 шай қасық разрыхлительный тестаны саламыз. Оның үстіне кукурузный крахмалды салып, үшеуін араластырып аламыз. Оттан шыққан кастрюльдегі ыдысымыздағы массаға осы ұнды саласыздар. Ұнды бөліп-бөліп, 3-4 бөлікке бөліп-бөліп салыңыздар. Өйткені арасында түйір болып қалмас үшін әр бөлікті салған сайын жақсылап қозғап біркелкі ету қажет. Оның үстіне 4 жұмыртқаның сары уызын саламыз. Осындай сап-сары сұйықтық пайда болады. Енді бөлек ыдыстағы жұмыртқаның ақ уызын миксермен 1-2 минут шамасында араластырып, көпіріп бастаған кезде қантты 3 бөлікке бөліп, әр бөлікті салған сайын жақсылап араластырып отырасыздар. Миксердің жылдамдығын төменнен бастап ақырындап көбейтіп отырамыз. Осылай көпіріп массасы үлкейгеннен кейін 1 шай қасық лимонның согын қосыңыздар. Сол кезде меренгамыз өзінің формасын ұстап тұрады. Одан кейін тағы да 1-2 минут шамасында миксерлейсіздер орташа жылдамдықта. Міне осындай формада дайын болады. Лопаткамен көтерген кезде ол ағып кетпей, осылай өз-өзін ұстап тұру қажет. Енді дайын болған меренганың үстіне жұмыртқалы массаны құясыздар. Аз-аздан 2-3 қасықтан құйып отырып, астынан жоғары қарай айналдырып араластырасыздар. Миксермен араластыруға болмайды, тек осындай лопатканың немесе қасықтың көмегімен. Жақсылап біркелкі болғанша араластырыңыздар. Осылай арасында түйірлер қалмау қажет. Осындай сұйық бір тегіс болып шықты. Енді формамызды дайындап алайық. Мен мұнда диаметрі 17 сантиметр деп алдым. Осылай астын фольгамен қаптап, Оның ішіне пергаментті қоясыздар. Форманың астын фольгамен 2-3 қайтара қаптаған дұрыс, өйткені семдірек болу үшін. Қазір біз бұны водяной баняда пісіреміз. Дөңгелек формамыздың астына табаны немесе үйде қандай ыдыс бар, соны қойсаңыздар болады, пешке жарамды. Дайын болған массаны құямыз үстіне. Енді 1-2 сантиметр батып тұратындай жылы су құясыздар. Пешті алдымен 130 градуста қыздырып алып, ал табаны салғаннан кейін 150 градусқа көтересіздер. Ровно 1 сағат тұру қажет. Ол аралықта пештің бетін ашуға болмайды. 1 сағат өткеннен кейін пешті өшіріп, пирогты ішінде қалдырамыз. Жарты сағаттан кейін шығарамыз. Егер сразу шығарсаңыздар, пирог басылып қалады. Осылай арасын піскенін тексеруге болады. Бетіне әсемдігі үшін сахарный пудраны септім. Дәл мен айтқандай этаптармен жасасаңыздар, пирогтарыңыз осылай биік, үлпілдеп тұрады. Бетіне кез келген шоколадты ерітіп құйып, үстіне фисташки дәндерін септім. Дәмі ерекше, жұмсақ, үлпілдеп тұрады. Міндетті түрде жасап көріп, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Каналым пайдалы болса, тіркеліп қойды. Қайырлы күн баршаңызға. Үнемі бір пішінді формадағы самсалар жасаудан жалықсаңыз, сіздерге осындай ерекше формадағы мини самсаларды ұсынамын. Жасалу жолы өте оңай, үйдегі бар заттардан дайындалады. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Керекті мөлшерін төменгі бөлімге жазып қалдырамын. Жылы бөлме температурасындағы суға тұзды салып, тұзды ерігенше араластырып, ұнның үстіне құямыз. Қамырымыз қатты қатты да, қатты жұмсақ та болып қалмау керек, орташа тығыздықта болса жақсы. Осындай жұмсақ қамыр пайда болады. Бетін жауып қойып қоямыз. Осы аралықта арасына қосатын салмасын дайындаймыз. Кез келген фаршқа немесе майдалап туралған етке бір бөлік пиязымызды барынша ұсақтап турап, етімізге саламыз. Дәміне қарай тұз, көз мөлшерімен паприка қосуға болады. Бұрыш та дәміне қарай қосасыздар. Етіміздің арасы тығыз болып жабысып қалмас үшін осылай мен 1-2 қасық таза су құйдым. Біркелкі болғанша жақсылап араластырып, кішкене уақыт тұрғаннан кейін қамырымыз осындай жұмсақ, біртегіс болады. Видеода көрсетілгендей бөліктерге бөліп шығасыздар. Мен мұнда 9 бөлікке бөлдім. Осындай кішкене дөңгелек формалар жасап аламыз. Барлығын дайындап болғаннан кейін бетін жауып, 5 минутқа қалдырамыз. Осы аралықта майды ерітеміз. Кез келген жоғары пайыздағы сармайды ерітіп, қатты да ерітпейміз. Қамырлардың әрқайсысын жеке, қатты қалың, қатты да жұқа да етпей жайып аласыздар. Көрсетілгендей қамырларды кезек-кезек арасына май жағып, осылай қойып шығамыз. Майды барынша көп жақпауға тырысыңыздар, жаятын кезде ыңғайсыз болады. Осылай барлығын орналастырып болғаннан кейін соңғы қабатына май жақпаймыз. Одан кейін бетін пакетпен жауып қойып қоямыз. Қамырымызға май сіңіп жұмсарғаннан кейін, шамамен 10-15 минуттан кейін бетіне ұн сеуіп, жаясыздар жұқа етіп. Осы әдіспен жасап көрсеңіздер, арасы қатпарлы болып шығады, бөлініп-бөлініп тұрады. Қамырымызды жұқа етіп жайып болғаннан кейін пышақтың көмегімен төрт бұрышты бөліктерге бөліп аласыздар. Кез келген форма жарайды, мен осындай овальный форманы қолдандым. Дайын болғаннан кейін салмасын салып шығамыз. Кішкене самсаларымызды видеода көрсетілгендей бүгіп аласыздар. Бастысы, арасы ашылып кетпеуі қажет. Барлығы дайын болғаннан кейін осындай формаға орналастырасыздар. Бетіне тек жұмыртқаның сары уызын біркелкі етіп жағып шығамыз. Әсемдігі үшін мак немесе күнжіт сепсеңіздер болады. Мен мұнда мак септім. Алдымен пешімізді қыздырып алып, 180 градус шамасында 20-25 минут пісіреміз. Қатты күйіп кетпегенін қадағалап тұрыңыздар. Кішкене сарғайғаннан бастап ала беріңіздер. Егер қатты беті қызып күйіп кетсе, беті қытырламай қалады. Осындай сүйкімді кіп-кішкентай самсаларымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріп, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Сәлем баршаңызға! Сіздермен бүгін осындай отбасым үшін жасаған таңғы аспен бөліскім келеді. Өздеріңіз білетіндей, таңғы ас әрдайым пайдалы, ақуызға бай болу керек. Жасалу жолын көргілеріңіз келсе, видеоның соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, пікір қалдырып отырыңыздар. Алдымен біз тартылған етімізге дәміне қарай тұз, бұрыш немесе тағы басқа дәмдеуіштер салып, жақсылап біркелкі болғанша араластырамыз. Дүкендерде қалың лаваштың түрі сатылады. Егер ол болмаса, мен секілді осындай жұқа түрін алып, видеода көрсетілгендей қайырып, осылай да жасауға болады. Дайын болған фаршымызды дөңгелектеп алып, бетіне барлық жағына біркелкі етіп жайып шығамыз. Жұқа етіп көп салмаңыздар, жұқа болса тезірек піседі. Қызып тұрған табамызға кішкене май салып, біркелкі етіп жағып шығып, одан кейін дайын болған лавашымызды керісінше аударып саламыз. Бетін жауып, шамамен 4-5 минутқа қалдырамыз. Осылай қолмен араластырып тексеріп тұрсаңыздар болады. Табаның асты орташа отта болу керек. Дайын болғаннан кейін келесі бетіне аударып, осылай салманың арасына авокадо және көк пиязды қосамыз. Көк пиязды барынша жіңішке майдалап турап, авокадо жұмсақ болса езіп, болмаса осылай жіңішке етіп турауға болады. Арасына жұмыртқа жасаймыз. Жұмыртқаның бөлек ыдысқа осылай жазып алып, табада осылай айналдырып пісіріп аламыз. Енді барлығын жинап шығамыз. Дайын болған лаваштың үстіне авокадоны қойып, одан салат жапырағын, жұмыртқаны бір тегіс етіп жайып шығып, көк пиязды себеміз азырақ. Творожный сырты жағыңыздар, дәмі ерекше болады. Осылай біркелкі етіп жағып ораймыз. Қызып тұрған грильницада осылай екі бетін кішкене қызарғанша ұстаймыз. Егер болмаса, табада да екі бетін пісіріп алуға болады қызартып. Дайын болған тіске басарымыздың жанына осындай смузи дайындаймыз. Ол үшін бананды майда бөліктерге бөліп, одан алманы да осылай бөліктерге бөліп, блендерге саламыз. Қасына 2-3 қасық асқабақ дәнін, 1 шай қасық бал қоссақ дәмді болады, және таза су қосамыз. Барлығын блендерде жақсылап араластырып езіп аламыз. Жасап көріп, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сәлем баршаңызға! Сіздерге бүгін осындай оңай әрі жылдам дайын болатын кешкі аспен бөліскім келеді. Отбасым үнемі котлет жеуден жалыққан кезде етті мен осылай дайындап беремін. Тағы да видео рецепттерімді көргілеріңіз келсе, каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Алдымен осындай тауықтың төс етін жіңішке ұзынша етіп тураймыз. Сосын оны осындай тақтайшаға жайып алып, бетіне целлофан сеуіп, молотокпен немесе үйде қандай ауыр зат бар, мен секілді осылай үстінен ұрып шығасыздар, жұқартып. Дайын болған жұқарған еттерімізді бір үлкендеу ыдысқа салып, маринадтап аламыз. Ол үшін бізге 2-3 қашық соевый соус құямыз, азырақ дәміне қарай тұз, орегано. Осы приправаны міндетті түрде салыңыздар, дәмі ерекше болады. Паприканы саламыз көз мөлшерімен, бұрыш, 2-3 қасық оливки масло. Барлығын жақсылап салып, араластырып, 15-20 минутқа қалдырамыз. Барынша ұзақ тұрса, ет дәмдірек болады. Етіміз дайын болғанша гарнирін дайындаймыз. Ыдысқа аз кішкене көлемде сары майды салып, оны ерітіп, жуылған таза күрішімізді салып, 2-3 минуттай осылай қуырамыз. Дәміне қарай тұз саласыздар көз мөлшерімен. Күріш 1-2 сантиметр батқанша осындай су құю қажет. Бетін жауып, баяу отта 15 минутқа қалдырамыз. Осы әдіспен жасасаңыздар, күріштеріңіз бір-біріне жабыспай, осылай шашылып тұрады. Етіміз 15-20 минут тұрғаннан кейін бізге қажет жұмыртқа осылай жазып аламыз. Ұн, панировочный сухарики қажет. Видеода көрсетілгендей реттілікпен еттерді дайындаймыз. Алдымен ұнға, одан кейін жұмыртқаға малып, соңында панировочный сухарики салып, осылай еттердің барлығын дайындап аламыз. Қызып тұрған табаға майды құямыз. Менде осындай жылқы майы. Дайындалу жолын описание бөліміне қалдырамын. Осылай әр бетін 2-3 минуттан жақсылап қуырып аламыз. Арасы шикі болып қалмайды, өйткені бұл маринадталған соң жылдам, тез піседі. Күйдіріп алмай, осылай сәл кішкене сарғайғаннан кейін ала берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріп, пікір қалдырып, лайк басып отырыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сәлем баршаңызға! Сіздермен бүгін осындай дәруменге бай салатпен бөліскім келеді. Бастысы құрамы оңай, қолжетімді заттармен жасалады. Каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Жасалу жолын көргілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін қараңыздар. Барлық керекті заттарды ұзынша етіп тураймыз. Алдымен капустаны барынша жіңішке, ұзын болса әдемі көрінеді. Дәл солай қиярды да барлығы біркелкі болу қажет. Сәбіз, алма, қызылша, оларды осылай үкіштен өткізіп аламыз. Жаңғақты ұзын-ұзын етіп турау қажет, немесе қалауларыңыз бойынша майдалап турасаңыздар да болады. Одан кейін укропты да өте жіңішке етіп турау қажет. Одан кейін піспеген қызылшамызды осылай үткіштен өткіземіз. Қызылша піспеген кезде құрамындағы барлық витаминдерін бойында сақтайды. Заправкасын дайындаймыз. 3 шай қасық оливки маслоға жарты қасық тұз, азырақ бұрыш, лимон суын немесе осындай яблочный уксусты қосуға болады. Осылай барлығын құйып, жақсылап араластырамыз. Барлығы біркелкі болу үшін. Сіздер де жасап көріңіздер, пікір қалдырып бөлісе отырыңыз. Сәлем баршаңызға! Сіздермен бүгін осындай қытырлақ баклажанды менің нұсқамда дайындайтын боламыз. Видеоны толық қарап, каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бізге алдымен керегі осындай үлкен баклажан. Жақсылап жуып алып, сыртын ашып, видеода көрсетілгендей үлкен-үлкен бөліктерге бөліп аламыз. Барынша үлкен болған жақсы, өте әдемі көрінеді піскен кезде де. Азырақ тұз салып, салқын су құйып, баклажандарды 5-10 минутқа қалдырамыз. Дайын болған баклажандарымызды осылай сүзгішке салып, жақсылап суын ағызып, кептіріп аламыз. Осындай салфеткамен немесе майлықтармен үстін басып-басып кептіру қажет. Клярын дайындаймыз. 2 ас қасық ұн, 2 ас қасық крахмал, жүгері болсын, картоп болсын, крахмалын қоса беруге болады. Азырақ су. Дайын болған клярға осындай баклажандарды салып, жақсылап аунатып, осындай қызып тұрған майда қызарғанша пісіріп аламыз. Осылай дайын болған баклажандарымызға осындай салат жапырағын, помидор үлкен-үлкен етіп турап, дүкендегі осындай кисло-сладкий соусты қоссақ, дәмі ерекше болады. Азырақ дәм өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша тұз салсаңыздар, дәмдірек болады. Бетіне әсемдік үшін күнжіт сепсеңіздер болады. Бұл салатты ыстықтай жеген жақсы. Соус қосқаннан кейін ол баклажандар кішкене жұмсарып қалады. Сәлем баршаңызға! Сіздермен бүгін осындай қонақ келген кезде жылдам әрі тез дайын болатын дәмді салатпен бөліскім келеді. Каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бізге қажетті заттар: қайнатылған жұмыртқа, крабовые палочки, қияр, көк пияз, сухарики, жүгері, майонез немесе қаймақ қосуға болады. Дәміне қарай тұз, бұрыш қажет. Алдымен крабовые палочкиді ұзынша бірдей біркелкі етіп турап аламыз. Одан кейін жұмыртқа. Жұмыртқаның сары уызын бөлек алып қою қажет, тек ақ уызын ғана ұзын етіп тураймыз. Барлығы біркелкі болса, өте әдемі көрінеді. Мынадай үлкен қиярдың жартысын турасақ та жеткілікті. Бұны да видеода көрсетілгендей ұзынша етіп тураймыз. Одан кейін көк пиязды да дәл солай біркелкі ұзындықта тураймыз. Одан кейін жүгері, сухарики, майонез, азырақ шымшым тұз, бұрыш қосып жақсылап араластырамыз. Өте жылдам әрі оңай дайындалады. Міндетті түрде жасап көріп, пікір қалдырып, лайк басып отырыңыздар. Сәлем баршаңызға! Сіздермен бүгін осындай жұмсақ дәмді пирожкидің рецептімен бөліскім келеді. Каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Қаншама рецепттермен жасап көрдім. Маған ұнағаны ең осы рецепт болды. Бастысы, арасы шикі болып қалмайды. Алдымен тестосын дайындап аламыз. 200 грамм жылы суға 2 ас қасық қант саламыз, 1 шай қасық тұз, 1 қасық ашытқы, 2 ас қасық сұйық май. Барлығын жақсылап араластырып, жылы жерге 15-20 минутқа қалдырамыз көтерілгенше. Бетін пищевой пленкамен жауып қою қажет. Беті осылай көтеріледі. Енді осыған 480 граммдай ұнды салып, жұп-жұмсақ, қолға жабыспайтындай қамыр болғанша Илеп аламыз. Қамырымыз осындай қолға жабыспайтын, жұп-жұмсақ, бір тегіс болу қажет. Таза целлофанға салып, бетін жақсылап қысып байлаймыз. Осындай салқын мұздай суға салып қоямыз. Бұл тестаның ерекшелігі де осында, осындай салқын суға ашытамыз. Салмасын дайындаймыз. Оған қайнатылған картопқа қалауларыңыз бойынша тұз, бұрыш салып, жақсылап езіп, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Осылай азырақ укроп немесе көк пиязды турап қоссаңыздар болады, дәмі ерекше болып тұрады. Қамырымыз салқын суда осылай 30-40 минут тұрғаннан кейін осылай көтеріледі. Әркім өзінің қалауы бойынша осындай үлкенді кішілі бөліктерге кесіп, алдымен дөңгелектеп, барлығын дөңгелектеп осылай қойып аламыз. Қамырды қатты жұқа, қатты қалың да етпей, орташа қалыңдықта жайып, арасына салмасын салып, жақсылап қысып бүгіп аламыз. Арасы ашылып кетпеу қажет. Барлығын осылай бүгіп, бетін пленкамен жауып, 15-20 минутқа қалдырамыз. Кішкене көтеріледі. Майда жақсылап қыздырып алып, орташа отта екі беті қызарғанша осылай кезек-кезек пісіріп аламыз. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріп, пікір қалдырып отырыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен оңай әрі жылдам дайын болатын баклажанды рулетпен бөліскім келеді. Алдымен баклажанды жақсылап жуып алып, осылай жіңішке ұзын етіп турап аламыз. Барынша ұзын болғаны жақсы, ораған кезде әдемі көріну үшін. Ыдысқа біркелкі етіп жайып, үстіне азырақ дәмі кіру үшін шым-шым тұз себуге болады. Баклажанды 5-10 минут тұрғызғаннан кейін жұмыртқа, панировочный сухарики қажет. Алдымен жұмыртқаға малып алып, одан кейін панировочный сухарикиге аунатып, осылай табада біркелкі етіп жайып шығамыз. Пешті жақсылап қыздырып, 180 градуста 20-15 минут ұстаймыз. Соусына қаймақ немесе майонез қолдансаңыздар болады. Оған үкіштен өткізілген сарымсақты салып, жақсылап араластырып алып, дайын болған пештен шыққан баклажанымызға біркелкі әдемі етіп жағып шығамыз. Арасына осындай салат жапырағын, помидор, қалауларыңыз бойынша әртүрлі көкөністер салуға болады. Осылай әдемі етіп ораймыз. Осы орағаны жылжып кетпеу үшін зубочисткамен қыстырып қойсаңыздар да болады. Барлығына ұнайтын ең өтімді салаттардың бірі. Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздерге жылдам әрі өте дәмді сүзбелі запеканка рецептімен бөліскім келеді. Каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бізге қажетті заттар: сүзбе, жұмыртқа, қоюлатылған сүт, қаймақ, овсянка, қалауларыңыз бойынша жаңғақ, мейіз немесе әртүрлі жеміс-жидектер қосуға болады. Мөлшерін описание бөліміне жазып қалдырамын. Барлығын блендерге салып, жақсылап біркелкі масса болғанша езіп араластырамыз. Егер блендер болмаса, шанышқымен, тағы басқа құралдармен араластырып езуге болады. Біркелкі масса болғаннан кейін жаңғақ, мейіз немесе қалауларыңыз бойынша жеміс-жидекті салып, осылай қасықпен араластырып алуға болады. Кез келген форма жарайды. Мен осындай форма алдым. Алдымен оны жақсылап майлап, одан кейін тегіс етіп құйып шығамыз. Пешті жақсылап қыздырып, 170-180 градуста 30-35 минут ұстаймыз. Піскеннен кейін суығанын күту керек. Біз мұнда шыдай алмай кесіп қойдық. Дәмі өте жұмсақ, үлпілдек, тәтті болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, пікір қалдырып отырыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен ПП вафли дайындаймыз. Каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бізге қажетті заттар: жұмыртқа, айран, ұн, үкіштен өткізілген алма және разрыхлительный тесто. Алдымен жұмыртқаны жақсылап араластырып аламыз, біркелкі масса болғанша. Одан кейін айранды құйып, екеуін бірге тағы да араластырамыз жақсылап. Бұл вафлиді енді прикорм бастап жатқан балаларға берсе болады. Ешқандай зиянсыз, без глютена вафлилер бұл. Одан кейін үкіштен өткізілген алманы немесе сіздер банан да қосуға болады орнына. Кішкене езіп-езіп, біркелкі болғанша араластырамыз бұны да. Ұнды саламыз. Менде күріш ұны бұл. Кішкене қоюлана бастайды. Одан кейін қалауларыңыз бойынша кішкене ғана шымшым қант қосуға болады. Мен кішкене дәмі кірсін деп азырақ қант қостым. Қоспасаңыздар да болады. Жақсылап араластырып, жарты шай қасық разрыхлительный тесто қосамыз, вафлилер кішкене көтерілу үшін. Мұнда мен көз мөлшерімен салдым, сіздер жарты шай қасық салсаңыздар болады. Біркелкі масса болғанша жақсылап араластырып, енді вафельницамызды алдымен қыздырып аламыз. Сосын бір үлкен ас қасықтан құямыз. Мен мұнда аз аздан құйдым, өйткені балаларға жеуге ыңғайлы болу үшін. Осындай қып-қызыл, әдемі, дәмді вафлилер шығады. Арасы піскенше өздеріңіздің вафельницаларыңызға қарай ұстайсыздар. Жасап көріңіздер, пікір қалдырыңыздар.